Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Алау телеарнасы, көкейтесті сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі Индира Миржанқызы. Биыл тәуелсіздігімізге 30 жыл толады. Тәуелсіздік жолында қандай өзгерістер, жетістіктер болды? Бүгінгі қонағымызбен талқылайтын болсақ, студиямыздың бүгінгі қонағы Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің Қазақстан тарихы кафедрасының аға оқытушысы Ғабит Болатқанұлы Құсайынов. Студиямызға қош келдіңіз және сізге бірінші сұрағымыз: тәуелсіздік күні мерекесінің мәні мен маңызы қандай деп ойлайсыз? Сәлеметсіздер, қымбатты көрермендер. Негізінен енді тәуелсіздіктің мән-жайы өте биік, жоғары. Өйткені тәуелсіздікті міне біз қазір аңсап, 30 жылдығы өтіп кетті деп айтылып жатыр. Негізінен тәуелсіздік үшін менің осы тарихи көзқарасыммен қарастырғанда қазақ халқы өмір бақи күресіп келеді. Өйткені сонау Қазақ хандығы құрылғаннан кейін, ол тәуелсіздіктің бірінші осы қазақ болып қалыптасқаннан соң бірінші кезең болып табылады. Және де сол кезде жан жақтан қаптаған жаулар көп болды біздің осы ұлы даламызда. Сондықтан олармен күрес, ол да тәуелсіздік үшін күрес. Оған дейінгі мысалы көне замандағы мемлекеттер, олар да бізге негізгі осы тірек берген, негізгі біздің шығу тегімізге әсер берген барлық осы қазақ жеріндегі біздің заманға дейінгі мемлекеттер болсын, біздің заманның басындағы түркі қағанаты, одан кейінгі түркеш қағанаты, барлық мемлекеттер осы Қыпшақ хандығы деген сияқты, Қарлұқтар оған дейін, барлығы да олар жеке-жеке мемлекет болған. Мемлекет деген ұғымның өзі мән-жай өте жоғары, өйткені оған қалыптасқан мемлекеттік басқару жүйесі болу керек, билік несі структурасы, одан соң әскери жүйе болу керек, мемлекет өз-өзін қорғай алу керек, мемлекеттің өзінің жеке идеологиясы, бағдарламасы болады деген сияқты. Оның мән-жайы өте көп. Ал негізінен мен ойлаймын, әрқашан мемлекет қандай заманда болмасын, ол тәуелсіздік үшін күреседі, тәуелсіздік үшін аңсайды. Енді ол мемлекеттер, көне замандағы мемлекеттер, одан соң орта ғасырлардағы 1465-66 жылдары қалыптасқаннан соң Қазақ хандығы көптеген осы өзінің дамуындағы кедергілерден өтті, қиындықтардан өтті шексіз. Ең басты қиындық ол негізінен сол сырттан келген Қазақ жеріне соншалықты қызыққан ол жоңғар, қалмақ 17-ші ғасырдан бастап Қазақ жеріне ене беріп, кіре беріп, олармен көп шайқас болды. Сосын Тәуке хан кезіндегі сондай олы бір-бірімен шайқастар болды. Соның барлығы тәуелсіздік үшін күрес. Ал негізінен енді біздің қазақ еліміз бір сәтте сондай неге түсіп қалды? Ресей солтүстіктегі сондай мықты мемлекет болып айнала бастады. Ресей империясы бірте-бірте өзінің мынау шығысқа деген қызығушылығын танытып жатты. Сол себептен Қазақ елді жан жақтан қаптаған жау болғаннан соң, бірақ та мынау бізде осы жоңғарларға қарсы, хиуалық қоқандықтарға қарсы, сосын мынау әскери казактар болды, солтүстіктен жауылған сібір казактары дейміз. Солармен шайқасып, өзі соның барлығына мойымай шыдап, қандай қиындықтар болмаса да соның барлығын жеңіп шықты шынында да. Бірақ та болашақты ойлағаннан соң қазақ осы хандық элита, солардың үзеңгілестері, олардың ойынша осы Ресеймен бір одақ керек болды деген сияқты. Өйткені ең қауіпті бір
сырттағы қауіп төндіретін мемлекет ретінде ол да көрініп жатты. Онымен дос болған жақсы қой деп, бір кезде оны одақ құрамыз деп ойлады. Бірақ ол одақ одан соң оларға тәуелділік ретінде болып келді. Одан соң бодандық болып кетті. Одан соң кіші жүз 1731 жылдан бастап сол Ресей империясының құрамына кіре бастады. Бірте-бірте, бірақ қазақ жерінің Ресей империясының құрамына кіру деген несі уақыты 150 жылдан астам уақыт болды. Ресей империясы осы қазақ жерінде толық өзінің билік жүйесін құрғанша, осы жерге өздерінің қорғандарын құрғанша, сондай оларға тірек болатын шекарада қалаларды салғанша деген сияқты. Міне осы кезде қазақ елі әрқашан өзінің тәуелсіздігі үшін күрескен. Ол біз Сырым Батырды білеміз, Көктемір, Исатай, Махамбет, Кенесары, ең басты Кенесары ханның сол кездегі күресі. Бұның барлығы тәуелсіздік үшін күрес деп мен есептеймін. Онымен келіспейтіндер болуы мүмкін, бірақ қазақ халқы сонда өзінің бір мойымайтын мінезі бар, ол әрқашан адалдыққа және де азаттыққа өзінің құлшынысын білдіріп жүреді. Ол сөзсіз, мысалы, кеңес мемлекеті кезінде, ашаршылық кезінде, сосын ұжымдастыру кезінде ең көп осы Ресей империясындағы революциядан кейін кеңестер билігі орнағаннан соң ең көп қарсылық енді кеңес мемлекетіне қарсы қазақ жерінен шыққан. Оны кезінде дұрыс көрсетіп, дұрыс оны жан жақты көрсетпеген, өйткені ол қазақ халқының сондай мойымайтын рухын аздап сөндіру керек болып деген сияқты. Сол себептен. Ал негізінен ол барлығы тәуелсіздік. Бірақ та біз енді толық тәуелсіз болған жоқпыз. Өйткені Ресей империясы, одан соң кеңес билігі кезінде жалпы тәуелділік, жалпы барлық шешімдер Мәскеуде қабылданатын. Біздің жерді қалай дамыту, немесе қалай басқару деген сияқты, кім басқарады біздің жерді. Сондықтан оны былай айтқанда, ол шынында да тәуелділіктің жойылған бір кезеңі болды. Және де көптеген ол қиындықтар да келді. Бірақ енді ол кезде кеңес билігі мысалы барынша бұл жерлерді толығымен өз пайдасына шешу үшін олар мұнда көптеген жолдар салуға мәжбүр болды, ғимараттар салуға, зауыт фабрикалар салуға. Әйтпесе Қазақстанның сол кездегі де зерттелген жердегі байлық құндылықтары әжептәуір болды. Ол шынында да аса ауыр кезеңде, әсіресе екінші дүниежүзілік соғыс барысындағы Ұлы Отан соғысы кезінде ол шексіз үлес берді. Біз мысалы көптеген металл, әсіресе қорғасын, мыс, сондайлардан қорғасыннан 85-90%-ға дейін барлық осы сол қорғасыннан жасалған оқ дәрі ол Қазақстандікі болды деп айтуға болады. Және де мыс 65, висмут, тағы басқа көптеген шойын барлық Қазақстанда өңделіп жатты. Ал енді тәуелсіздік, 30 жылдық тәуелсіздігіміз расында да кеңес одағының ыдырауына байланысты. Оған енді көп уақыт ала беруге мен мәжбүрлемейін, бірақ та кеңес одағының ыдырауы ол әлеуметтік, экономикалық жағдайларға көп байланысты болды. Және де кеңес одағының идеологиясының бірте-бірте күйреуіне байланысты. Негізінен біз мысалы мектепте оқығанда, әлі бала кезімізде, сол кезде әрқашан біздің санамызға құйылатын, біздікіндей әділетті мемлекет басқа жерде жоқ. Біз бәрінен керемет дамыған мемлекетпіз, бәрінен мақты мемлекетпіз деп. Тек қана кеңес одағы шында да көп көңілді зымыран, ғарыш, және де
әскери мынау ядролық қару-жараққа көп көңіл бөлді, басқа заманауи тактикалық қару-жарақтарды шығаруға. Және де барлық Еуропаның елдерінде Кеңес одағының әскерлері тұрды. Сондықтан Кеңес одағы көптеген демократиялы және социалистік жол таңдаймыз деген мемлекеттерге шексіз көмек беріп жатты, қару-жарақпен немесе құнды бір заттармен көптеген мөлшердегі. Сондықтан біздің халықтың негізінен мынау әлеуметтік деңгейі төмендеу болды. Ал мынау жағдай тіпті қиындағаннан соң кеңес билігі халықтың барлық әлеуметтік жағдайын тиісті деңгейде мынау ұстауға мүмкіндік болмай қалды. Сондықтан қарсылық басталды. Одан соң республикалардың да сол кездегі өздерінің мынау сана-сезімі әжептәуір өсті. Әсіресе бізде енді ол туралы айта жатармыз, 1986 жылғы желтоқсан оқиғалары. Енді оны негізден мен ойлаймын, қазір енді мынау тәуелсіздігіміз сол кездегі, ол да жайдан жай тәуелсіздік қолға оп-оңай түсе ғой деп ойламасын мынау біздің жұртшылық. Ол үшін әжептәуір қадамдар жасалды. Бірақ біз оған біздің елбасына да сол сұрақты қойып жатқан көптеген, қазір әлі бүгін ғана сол паш етілетін шығар, ертең бі Оливер Стоунның шығарғаны қазақ, сол ұлы дала елдегі ме, несі, алтын адамы деген сияқты, енді соны бір не ретінде көрсетіп жатыр, құндылық ретінде. Ал негізден осы қазақ мемлекеттің қалай дамығаны, осы 30 жыл бойы қандай қадамдар жасағаны, сол туралы әңгіме негізінен. Соның өзінде міне біздің мемлекетіміздің әжептәуір соған деген қадамдары болды. Ол барлық егемендікті қолға алу керек. Мысалы біздің заңдарымызды кеңестік заңдардан жоғары қою деген сондай нелер болды, әрекеттер. Одан соң жер қойнауындағы байлықты барлығын енді ол Қазақстанның байлығы деп сондай нелер қадамдар жасалды ең алғаш. Одан соң Компартия өзінің несінен айырылғаннан соң өзінің абыройынан, одан соң оны таратып бердік. Солай-солай бірте-бірте біз өзіміздің тәуелсіздігімізде келдік, енді тәуелсіздік мәңгі болсын дейміз. Өте дұрыс айтасыз. Тәуелсіздік берген ұлы мүмкіндіктерді атап өтсеңіз бүгінгі күні. Ұлы мүмкіндіктер енді ол шексіз, шынын айтқанда. Тәуелсіздікті өте бағалау керек, қастерлеу керек. Ең басты біздің мерекеміз, төл мерекеміз болып есептелінеді. Ал олай есептемейтіндер сол сана-сезімге жету керек деген сияқты. Тәуелсіздік қазақ халқы үшін ол нандай, судай керек болды. Өйткені бірте-бірте біз өзіміздің тілімізден айырылып қалатын жағдайға жетіп қалдық. Мысалы, 1959 жылғы санақ бойынша біз қазақ елінде, Қазақстанда басқа ұлттардың ішінде 29% ғана халық болып қалдық. 29, қазір 70-75% болдық. Сондықтан қазір 30 жылдың ішінде қарасаңыз қандай көп нәтиже. Біз қарагөз қазақ өз елінде 70-75% көлемге жетті жалпы осы барлық халықтың ішінде. Әйтпесе ол біздің ұлттық қауіпсіздігімізге өте сондай қатер, қауіпті жағдай 29% болып қалуымыз. Сол үшін мемлекет әжептәуір сол енді барлығына жан жақты көмектесу деген ол өте көп мүмкін, бірте-бірте ол жағдайлар бәрі дұрысталып жатыр. Бірақ та біздің мемлекетіміз қарқындам жатыр, және де көптеген мынау осы Астана күніне байланысты нелер өздерінің нелерін салып жатқандар бар, мемлекет басшылары соған нетіп құттықтаулар. Сонда олардың көбінің айтуы бойынша осы қазақ елі, қандай да бізде әлі мәселелер көп, қандай мемлекетте болса да мәселелер көп,
Бірақта біздегі болып жатқан реформалар, біздегі болып жатқан барлық жаңа қадамдар, қаншама ғимараттар салынды, қалалар дұрысталды, халықтың көбінің жұмысы үміті бар деген сияқты, білім саласы болсын, денсаулық саласы болсын, әскери саяси жағынан да басқа мемлекеттердің арасындағы біздің неміз мәртебемізге қарай деген сияқты. Әлеуетті осы жер жүзіндегі ең сондай әлеуетті ұйымдар соған мүше болды. Соған қарап отырып, Қазақстан осы барлық мемлекеттердің ішінде әлеуметтік, экономикалық, саяси, мәдени даму жағынан енді ең жоғарғы орындардың біреуінде деп орналасты деп көрсетіп жатыр. Сондықтан бізге осы тәуелсіздік көптеген не әперді. Біз жаңа астананы салдық. Жаңа астана салған енді оған да енді көптеген көзқарас болды ғой. Кезінде сенбеушілік болды. Бірінші президентке сенбеушілік. Оны қалай саламыз? Оған қаржы қайды? Әлі тонымыз, анжеріміз жыртық, мына жеріміз жетпей жатыр, ештеңе жоқ деген сияқты. Сондай дүниелер болды. Ал негізінен міне оның үлкен нәтижесі осы астананы салу. Астананы салу ол Қазақстан үшін ол тек мәртебе үшін емес, ол шексіз жұмыс көзі болды. Қазірдің өзінде бұл қала қай жаққа болса да салына беретін жағдай бар. Өйткені бұның орналасқан жері ыңғайлы, тау іштеңе жоқ, қырат жоқ, тау. Оны қай жаққа болса да өсіре бересің, және де оған жұмыс күші әрқашан керек, оған шексіз не керек, ресурс керек, және де оның дамуына мыңдаған адамдарымыз барса да олар бәріне жұмыста болып жатады. Және де ол біздің осы қарасаңыз, біздің қалаларымыз осы Қостанай қаласы болсын, солтүстікте барлық қалаларды біраз мен қарап шықтым. Олар бәрі даму жағынан Астанадан үлгі алады. Қалай салады, қандай сапа мен ол үшін қандай нелер жасау керек деген сияқты қадамдар жасау керек, қандай нелерді дайындау керек ең бірінші соған специалистерді. Кеше ғана елордамыздың туған күні болды. Осы елорда күнінің маңыздылығы қандай деп ойлайсыз? Елорданың маңыздылығы міне жаңағы айтып кеткен сонымен жалғасы бар деп ойлаймын негізінен. Ал негізінен енді мынау саяси жағынан орталыққа көшірген мемлекеттің астанасын ол сәтті болды. Яғни айтып тұрмын ғой, енді көптеген кері пікірлер болып жатты кезінде. Ал негізінен міне ол өте сәтті болды. Біздің мемлекетіміздің халқы ондай көп болмағанымен, бірақ та мынау сондай тез арада бір-бірімен байланыс құру, мынау темір жол арқылы болсын, әуе болсын, көбіне жеңіл көлікпен болсын, қандай да болмасын, жағдайларды реттеу үшін, дамыту үшін мүмкіндік көп өсті біріншіден. Және де жаңағы мен айтып тұрмын ғой, мынау мен бұны не Астана ол біздің Қазақстанның тәуелсіздігінің ең бір несі, қастерлі құрылысы болды. Және де енді сосын шексіз жұмыс көзі болды Астана. Сондықтан бұл қаланың әлі дамуы өте жоғары болады, өте жоғары болады. Оған ең заманауи технологиялардың бәрін қосып жатыр. Бірақ қателіксіз де болмайды. Сондықтан ол қателіктен енді кейде анау сын пікір айтатындар бар ғой. Осындай көп қаражат шығарып, сондай нені салып деген сияқты. Енді оның бәрі де дұрысталуға тиісті. Қазір сол бюджеттердің барлығы жаңадан қарастырылып, оның барлығына жаңа бағдар беріліп жатыр. Сондықтан астанамыз Нұр-Сұлтан қаласы 2019 жылдан бастап. Бұл біздің сондай енді болашағымыздың, келешегіміздің ең орталығы, үлкен несі, заманауи орталығы деп ойлаймын. Ол бізге әлі көп үлгі береді. Тарихшы ретінде тәуелсіздік туралы кездесулер, кештер ұйымдастырасыздар ма?
енді ол міндетті түрде тәуелсіздікті, мысалы енді біз сабақ береміз ғой. Сабақ береміз. Біз сабақты әрқашан оны мынау Қазақ хандығын болса да, содан бастап әңгімелесек те, немесе біз желтоқсан оқиғаларын айтсақ та, иә, ол барлығы мынау желтоқсан оқиғаларын біздегі мынау сондай баянды ғалымдар, олар не мысалы Манаш Қозыбаев ол кісі енді өмірде жоқ, бірақ сол кісінің өзі де айтып кеткені бар. Бұл негізінен мынау ұлттық азаттық қозғалыс 20-шы ғасырдың басынан бастап дамыған, сонымен байланыстыратыны барды. Өйткені осы 1986 жылы Қазақстандағы енді өзіміздің міне халқымыздың сана сезімі әжептәуір жоғарылады, көтерілді деген сияқты. Өйткені кеңес билігі өздері қайта құру саясатын жариялап, бірақ та сол қайта құру саясатына сәйкес халықпен демократиялық жолындағы не байланысты құрған жоқ. Сол себептен мынау біздің бірінші хатшымызды ауыстырғанда ол келісілген жоқ, халыққа үндеу жасалынған жоқ, түсіндірілген жоқ. Және де ешқандай ол кісіге сый құрмет жасамай, жұмыстан қуып шыққандай болды. Ол кісіні, мысалы Динмұхаммед Ахметович Қонаевты, біздің еліміз өте жоғары не бағалаған адам. Және де ондай не сондай Мәскеуден көрсетілген ықпал халыққа өте ұнамады. Сол да себеп болды 86 жылғы мынау неге. Сондықтан мынау тәуелсіздікке байланысты біз бәрін сабақтың жүзінде де айтамыз. Және де оған байланысты көптеген біздің университетте кездесулер болып жатады, осы өзі апталықтар болып жатады соған байланысты. Соның бәрін түсіндіруге, немесе студенттердің өздерінің бастамасымен болып жататын нелер болады, пікірлер алмасу, және де оған байланысты ғылыми конференциялар ұйымдастырылады міндетті түрде. Сондықтан ол мынау тәуелсіздікті жан жақты сол арқылы тану деген ол үлкен не құбылыс. Желтоқсан көтерілісінің мән мен маңызын өз дәрежесінде дәріптеу жете танып білу үшін алдағы уақытта не жасау керек? Енді желтоқсаншылардың иә оларды кезінде не бір соған байланысты дәрежеге жеткізу деген сияқты сол қозғалысқа басшы болғандар, оларды көбін не иә мемлекет жазалағаны да бар, кеңес билігі. Сондықтан солардың жағдайларын қарастыру керек деген сияқты. Сол біріншіден, енді оларға міндетті түрде соған байланысты бір төлемдер болса деген, мүмкін денсаулықтардан айырып қалғандар бар шығар, иә өздерінің мынау үміттеріне жете алмағандар бар шығар деген сияқты. Сондай қадамдар бірінші әлеуметтік жағынан, ал екінші жағынан бұл желтоқсанның енді сол 16 желтоқсан біз енді төл мерекеміз ғой, соған көңіл беріп сондықтан соны солай атап өтіп жатырмыз. Ал негізінен осы желтоқсан оқиғасы ол ең басты, біз соны жастарға түсіндіріп жататынымыз, ол қазақ халқының және де басқа біздің Қазақстанда халықтардың сана сезіміне үлкен не берді, серпін берді. Біз енді түсіне бастадық, біз өз өзіміздің төл тарихымызды бағалай бастадық, соны зерттеп соны терең түсінгіміз келе бастады. Өйткені ұлттық сана сезім қалыпқа келе бастады. Өйткені бізді сырттан басқарып жүрді. Ал содан айырылу үшін өзіміздің сана сезімімізді біз сондай деңгейге қоюымыз керек еді. Біз өзіміз жеке мемлекетпіз, жеке өзіміздің болмысымыз бар, жеке басқалардан қарағанда бәрінің өздерінің төл тарихы бар, ежелгі тарихтары бар. Біздің де тарихымыз одан кем емес.
сондықтан біз сол тарихты тереңнен түсіне бастап, өзіміздің тәуелсіздігімізді одан сайын қастерлейтін мән жайтуды. Біздің төл мерекемізге байланысты, кейде менде шал тұстап қалғанда, жазатыным бар, тәқпақ, немесе одан да бір үлкен нелер болады. Оларды мен ешқайда әлі жазған жоқ, бірақ енді осы төл мерекеге байланысты, мынау бір өзінді, ол өзінді осы 30 жылға байланысты, сондықтан оған дейінгі несі бар жазылғаны, оны енді сосын бір жерде басылымда болса көрерсіңдер. Мұнда мен жырлайық енді өткен 30 жылды, тәуелсіздіктің жаңғырған отты нұры, айталдық тарихымызды тереңінен Каспи, Дана, Сайрима арилерге негізделген, одан соң сақ сармат хұндар түріктер, әлемдегі ең дәулетті көшпелі әуендер, біз қазақтар осы отаулардың ұрпағымыз, дүр сілкіндіріп әлемге жол таңдағанбыз. 30 жылда салдық жаңа Астананы, Нұрсұлтан атап бас қаланы. Дамыттық енді біз сананы, үйренсін халық танып бұл әлемді. Тәуелсіздіктен жоқ биік тұғыр, елдестіріп жүргеннен жоқ үлкен ақыл. Сонымен қатар болашақты біз құрайық, тазалық пен адалдық елде орнатайық. Ешқашан сауда кәсіпте түсіріп пайдасын ұмытқан емес ата-баба арнамысын. Болашақты жұмылып ағайын біз салайық, үлкен жолда тіреліп адаспайық. Дос пен қасты әдейі таңдамайық, досқа құрмет, жауға қаһар біз сыйлайық. Қазаққа керек ел мәңгілік, оған негіз тек білімді, айбынды халық. Достығымыз бар біздің шексіз, егер болса бізге ақ ниетіңіз. Қазіргі таңда Қазақстанда 130 ұлт мерейлі отбасында, кешегі тарихи тағдырмен көшкен ұлттар қазақ елінде бәрімен тең адал, жетістіктер әжептәуір аз уақытта көшірдік қандастарды отанына, әр заматқа құқық берілді, өз еліне етсін қызметін ереулі, ғарышқа қазақ баласы ұшып келді, тоқтар талғат айдын тігіп белді, әлемде Қазақстанның өсті мәртебесі мүше еліміз ұйымдарға әлеуетті, орнатылды түркі тілдес елдерімен қатынас, үзілмес өз арамыздағы бауырлас. Қазақ мәдениеті рухын көтерді, танытып адамзатқа өшпес мұраны. Әлемге танымал Бисенғали Марат, Айман, Жәния, Димаш өнерлер жанат. Танылдық барша елдерге жеңістермен, Геннадий Головкин қанат ислам жігерімен. Игерілді Қазақстанда көп салалар, барлығының заманауи болмысы бар. Тәуелсіздікпен бірге өмірге келген, өсті ұрпақ санасы еркін езілмеген. Тек білу керек өскен ұрпақ, тәуелсіздік сый емес ол бақ. Қазақтың тарихы терең ұзақ, ата-бабадан қалған мұра, ұлы дала тұрақ. Болу үшін тәуелсіздік мәңгі, тіліміз бен мәдениетімізді сақтау парыз үнемі. Тарихымызды бұрмаламай анық білу, ұлт зиялыларымызды бағалап айқын түсіну. Қазақстан тәуелсіз ұлы дала отанымыз, мәңгі жаса құдіретті біздің намысымыз. Көп рахмет, уақытыңызды бөліп танымды ақпарат бергеніңіз үшін көп рахметімізді айтамыз. Осылай біздің студиямыздың қонағы болып келе беріңіз, аман болыңыз, сау болыңыз. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонағы болған Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің қазақстан тарихы кафедрасының аға оқытушысы Ғабит Болатқанұлы Құсайынов. Ал біздің уақытымыз осымен тәмам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.